кш жарық құрметті телекөрермендер эфирде өзекті бағдарламасы жүргізуші мен перизат қуатқызы күн жылысымен егістік алқаптарда өрт қауіпті кезең келетіні белгілі осыған орай тілсі жаудың алдын алу мақсатында жамбыл облысында қандай жұмыстар жүргізілуде бүгін осы тақырыпта әңгіме өрбітетін боламыз студия қонағы жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаментінің мемлекеттік өрт бақылау басқармасының бастығы азаматтық қорғау полковнигі әкімбаев мақсат әшербайұлы мақсат әшербайұлы қош келдіңіз қазіргі таңда облыс аумағында қанша өрт оқиғасы тіркелді қазіргі таңда облыс аумағында екі жүз сексен бір өрт оқиғасы тіркелген оның салдарынан жиырма жеті миллион теңге шығын келтірілді сонымен бірге орман далаалқаптарда бір дала өрт орын алды және де бір орман өрті тіркелген сонымен өрт туындамай со байланысты бес улы газбен улану оқиғасы тіркеліп отыр осы улану оқиғасы салдарынан бір адам қаза болды және төрт адам уланып ауруханаға жеткізілді яғни жыл басынан бері бес адам газбен уланып ұланды. мхм өрттің салдарынан қанша адам зардап шекті және де өрттің шығуының жалпы негізгі себептерін атап өтсеңіз орын алған өрт салдарынан сол төрт адам өкінішке орай қаза болды және алты адам әртүрлі дәрежеде күйік қалды негізгі өрттің негізгі себептеріне тоқтатын болсақ ол электр аспаптарын қолдану және монтаждау кезінде өрт қауіпсізді талаптарын бұзу бұл жалпы өрт санының отыз пайызын алып отыр екінші орында тұрғындардың отты қолданудағы абайсыздығы бұл жиырма пайызын жалпы өр 20 жиырма пайызын алып отыр сонымен біра балалардың отпен ойнауы осы қысқы мезгілде осы пеш қондырғыларын жылту асаптарын қолдану кезінде өрт қауіпсіздік талаптарын бұзу салдары болып отыр бұл 15 бес алып отыр сонымен бірге тағы да қасақана өртеу және де жарылыстар оларда қалған пайызы осылардың үлесінде атыр жалпы өрт ...тың басым бөлігі тұрғын үй секторы ашық алаңдар және қоражайларда және моншаларда тұрғын үй секторында орналасқан құрылыстарда орын алуда бұл жалпы өрт санының алпыс бес пайызына тип отыр екінші орында ол жиырма бес пайыз өрттің үлесі ол автокөліктерде орын алуда қалған он пайызы ол бақылаудағы а объектілерде орын алған сонымен бірге қалған үш пайызы ол ашық алаңдарда және де жол жиектеріндегі жол талдардың өртенуі сонымен орман далы алқаптардағы өрттердің өрлесіне тиіп отыр жаңа айтып өттіңіз ғой автокөліктерде орын алды деп ол газбен жүретін де ма біз талда жүргіздік мысалы осы автокөліктерден өрт оқиғасы неден орын алатын атосы автокөліктердегі өрттің басым бөлігі Өр, өрт олатын электр жабдықтарының ақауынан және қысқа тұйықталуынан орын алып отыр екінші тежеу жүйесінің ақауы салдарынан uh -huh. және де қорыктендіру жүйесінің ақауы салдарынан осы автокөліктерде енді автокөліктердің қандай автокөліктерде орын алатын өрттердің басым бөлігі ол тозығы жеткен және де осы сексенінші тоқсаныншы жылдары шыққан автокөліктерде орын алып отыр автк өрттердің басым бөлігі осы жеңіл автокөліктердің үлесіне тиіп отыр енді бұл статистика өткен жылмен салыстырғанда қалай өткен жылмен салыстырған кезде мысалы ә, автокөліктерде мысалы сексенге жуық өрт оқиғасы орын алған бұл өткен жыл жетпіс бұл он пайызға биылғы жылы автокөліктің өрт оқиғасы он пайызға артып жатыр түсінікті енді облыс аумағында шаруашылық субъектілерінде және тұрғын үй секторында өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету шараларына кім бақылау жүргізеді осы жамбыл облысы төтенше жағдай департаментінің мемлекеттік өрт бақылау басқармасы бұл өрт саласындағы мемлекеттік саясатты іске асыратын орган болып табылады Және өрттерге бақылау жұмысы мысалы функциясы құзыры осы департамент мемлекеттік өрт бақылау басқармасына берілген Ба, бақылау жүргізу тәртібі енді кәсіпкерлік кодекспен реттелген регламенттелген яғни кәсіпкерлік кодекс талаптарына сәйкес бізде қазір объектілер бақылаудағы объектілер екі топқа бөлінген жоғарғы қатер тобына және маңызды маңыздылығы шамалы қатер тобына маңыздыы шамалы қатер тобына ол бізге тексеру жүргізілмейді тек қана тексеру жоспардан тыс және шағым арыз және де халықтардың тұрғындарына өміріне қауіп келген жағдайда ғана жоспардан тыс негізде жүргізіледі ал жоғарғы қатер тобына келетін болсақ оларға бақылау ереше тәртіп бойынша жүргізіледі бұл қандай объектілер бұл білім беру саласындағы объектілер және де аумағы сауда аумағы бір жарым мың шаршы метрден жоғары болатын сауда объектілері тіршілікті қамтамасыз ету және, қамта және өрт жарылыс қаупі бар өндірістік кәсіпорындар мұнай базалары және мұнай сақтау қоймалары Үм. және де халық екі жүзден астам халық жинатын адам адамдар жаппай жиналатын объектілер осы жоғары қатер тобына енгізілген қоғамдық орындар иә қоғамдық орындар бұларға ер тәртіп бойынша тексеру жүргізіледі егер де тексеру нәтижесінде өрт қауіпсіздік талаптарын бұзушылығ анықталған жағдайда оларға осыны жою бойынша ұйғарымдама беріледі және де әкімшілік құқық бұзушытар туралы кодексінің үш жүз отыз алтыншы төрт жүз және үш жүз алпыс жетінші баптарына сәйкес тиісті әкімшілік жауапкершілік қарастырылған егер де осы берілген мемлекеттік өрт бақылау басқармасы тарапынан берілген ұйғарымдаманы орындамаған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің төрт жүз алпыс екінші бабы үшінші бөлігіне сәйкес олардың жұмысын тоқтату және де айыппұл салу бойынша осы шаралар көзілген. Ұ -ұ. ал енді кезекте шаруашылық шарусақтауды бақылау осы тәртіпте жүргізіледі егерде тұрғын үй секторына келетін болса, тұрғын үй секторындағы объектілер бізге бақылауға жатпайды дегенмен де департамент және азаматтық қорғау органдары қызметкерлері тарапынан оларға профилактикалық бақылау әне профилактикалық үгіт насихат жұмыстары жүргізумен Osu, мен, жүзімен, осы халықтарға түсіндіру жұмыстарымен жүргізумен осы шектелген яғни тұрғын секторында бізде жылына екі кезеңменен өрт қауіпсіздігі айлығы өткізіліп тұрады айлық барысында да, осы тұрғындарға түсіндірме жұмысын өрт сақтау қажеттігі бойынша жұмыстар жүргізіледі соңғы жылдары адам қаза болу жағдайлары осы осал топтағы тұрғын үйлерге байланысты болуына байланысты облыс аумағында алты осы осал топтағы отбасылардың жанұялары есепке алынды осы отбасыларға екі кезеңмен үш кезеңмен бару арқылы мекенжайлық осы професлитатық жұмыстар жүргізілді сонымен бірге осы демеушілік жәрдем беру жергілікті атқарушы органдардың қолдауымен олардың үйлеріне сол автономды газ датчиктері орнатылды мысалы алты мың алты жүз үйдің осы өткен жылы биылғы жылдары екі мың бір жүз датчиктер орнатылды осының салдарынан мысалы өткен жылы биылғы жылы осы топтағы тұрғын үйлерде өрт оқиға немесе улы газбен улану оқиғалары тіркелген жоқ мхм яғни қуантарлық жағдай деп айтуға болады бұл жұмыс әлі де жалғасатын боладыәлідемм енді жыл соңына дейін жаңа өзіңіз айтып өттіңіз профилактикалық жұмыстар тексеріс жұмыстарын жүргізу жоспарда бар ма жыл соңына дейін әрине бізде тексерулер мысалы шаруашылық субъектілерге жалпы өрт қауіпсіздік саласындағы тексеру жұмысы жылы тексеру графигіне сәйкес жүргізіледі тексеру графигі жылына екі кезеңмен жарты жылдық график қалыптастырылады екінші жарты жылдық тексеру графигінел алты жүз екі объекті енгізілген яғни бұл жоспарланған жоспарланған солын алы жүзден астам объектке екінші артшылыққа тексеру жұмыстары жүргізіледі ал екінші артшылдықта осы ә, тұрғын үй секторындағы үйлерге ә, шамамен бір он шақты акция жүргізу қазір жоспарланып тұр акция барысында осы тұрғындарға кеңестер беріп осы ә, тұрғын үй секторындағы мм ә, іс шараларды бақылау және орындау қажеттігі бойынша кеңестер жаднамалар беру арқылы жүр сонымен бірге қазіргі кезде жоспар бойынша жоспарлы жұмыстар жүріп жатыр қазіргі кезде қысқы осы жазғы ыстық маусымның басталуына байланысты осы mm -hmm. табиғи өрттердің басым бөлігі осы егістік алқаптардаи және ашық алқап алаңдарда қоражайларда осы қоқыс қалдықтарын бақылаусыз жағу салдарынан орын алады орын алуда осыған байланысты қазір бойынша облыс аумағында сексен екі адамнан құрылған мобильдік 16 алты мобильдік топ құрылды мобильдік топқа жергілікті атқарушы органдар осы полиция өкілдері және де азаматтық қорғау органдарының өкілдері енгізілді қазіргі таңның өзінде мысал үш екі ә, жүз екі рейдтік іс шаралар жүргізілді нәтижесінде жүз осы өрт қауіп талаптарының бұзушылығы анықталды О, осы осыған байланысты қазіргі кезде сексен тұлғаға әкімшілік бұл бір миллион шамасындағы соммаға әкімшілік айыппұл салынды және де жиырма ә, төрт тұлғаға ескерту берілді яғни бұл тілсіз жауға тосқауыл мақсатында атқарылып жатқан іс араларыса иә енді жазғы мезгілде өзіңіз айтып өттіңіз жаңағыдай алқапты жерлерде өрт оқиғасы жиі орын деген сияқты жалпы өртке жол бермеу мақсатында жаңа профилактикалық жұмыстардан бөлек қандай жұмыстар сіздер атқарып жатырсыздар төтеншеліктер тарапынан мысалы өртке тосқауыл және өрт орын алған жедел оны жою мақсатында мысалы азаматтық дайындығына үлкен мән берілуде осы ағымдағы жылы ыстық мезгілдің басталуынан бұрын мысалы ормандық дала алқаптарда он бес өрт тактикалық жаттығулар өткізілді жүргізілді бұл жаттығуларға орман шаруашылығы мекемелері қазави орман құтқару мекемесі және де қазавиацспаз акционерлік қоғамының тікұшақтары осы жұмылдырылып олардың өрт орын алған жағдайда жедел жұмылдыру іс әрекеттерімен пысықталды сонымен бірге он үшінші және жиырмасыншы ә, мамыр аралығында осы жамбыл облысы қырғызстан мемлекетімен қырғыз республикасыны мемлекетімен шектес мемлекет болған осы таулыайақта таулы аймақта осы орты орын алған ада қырғыз мемлекетімен бірлескен трансшекаралық өрт тактикалық жаттығу жүргізілді бұл жаттығу барысының негізгі мақсаты бұл осы шекаралық аумақта табиғи орта орналған жағдайда мысалы көршілес мемлекеттердің күштері мен құралдарының мемлекеттік осы шекарадан өту амалдары өтуж жедел, жедел өту амалдары пысықталып <с Cliff>. немесе біздің осы қазақстан тарапынан өтетін осы қырғыз республикас техникалардың барлығы мемлекет шекарадан өту амалдары пысықталды сонымен оларды жұмылдыру тәртібі ретке келтіріліп осы тиісті осы трансшекаралық өрт боланған кезде күштер құралдр жұмылдыру жоспарына тиісті түзетулер енгізілді түсінікті енді шалғай елді мекендерді өрттен қорғау жұмыстары кімге жүктелген және ол қалай жүзеге асырылады мысалы азаматтық қорғау туралы заң орман кодексі жер кодексіне сәйкес шалғай елді мекендердегі өрттерді о, сөндіру ол жергілікті атқарушы органдарға сөндірілген ал азаматтық қорғау туралы заң талабына сәйкес мысалы мемлекеттік өртке қарсы қызмет қызметкерлері ол яғни халық шоғырланған аудан аймақтағы өртті сөндіруге арналған яғни халық шоғалаған аумақтар ол аудан орталықтары қазіргі кезде осы тараз қаласында төрт өрт сөндіру бөлімі және аудандардың орталықтарында және өрт сөндіру жалпы осы мемлекеттік өрт қызметтің жиырма өрт сөндіру бөлімдері бар бұл жиырма өрт сөндіру бөлімдер қызметімен облыс аумағындағы үш жүз жетпіс тоғыз елді мекеннің жүз екісі өртке қарсы қорғаныс қамтамасыз етілген ендігі мәселе шалғай yes. елді мекендерде өрттерді қалай сөндіру мәселесі осы шалғай елді мекендерде өрттерді сөндіру мәселесі бойынша yes. жалпы облыс аумағындағы барлық елді мекендердің өрттен қорғау үшін шалғай елді мекендерде отыз алты өрт сөндіру бекеттерінің жергілікті атқарушы органдардың өрт сөндіру бекеттерін құру тиіс mm -hmm. осы мәселеге соңғы жылдары үлкен мән беріліп Бұл жамбылығы болсын дамытылдың, 21-25 жыларға арналған жоспарына еңізілді, жоспарға сәйкес, осы 5 жыл аралығында 13 үртсін үрбекетті құру жоспарланып отыр жалпы соңғы жылдары 12 екі өрт сөндіру бекеті құрылған қазір қызмет атқаруда бұл шалғай елді мекендерде өрт орын алған жағдайда сол жергілікті атқарушы органдардың өрт сөндіру бекеттері жұмылдырылып осы өрттер сөндірілетін болады мысалы жиырма екінші жыл осы ағымдағы жылы үш сөндіру үш, үш өрт сөндіру бекеті құрылуы қазір жоспарланып отыр қай аймақтарда атап айтатын болсақ жол ауданындағ ақтөбе ауылында шу мойын мойынқұм ауылында және талас ауданы ойық ауылында осы өрт сөндіру бекеттері құрылған жағдайда қасындағы тұрған шалға елді мекендерге осы өрт сөндіру бекеттері жұмылдырылып қазіргі үлкен мысалы өртті тез ауыздықтауға мүмкіндік береді. түсінікті енді қазір жаз мезгілі балалар жаңағыдай демалыста немесе жазғы лагерьлерде қазір демалып жатыр енді осы ретте балалардың жаңағы қауіпсіздігі басты ғым. назарда болатыны белгілі енді жазғы балаларды сауықтыру лагерьлерінің өрт қауіпсіздігі жағдайы қандай деңгейде деп айта аласыз әрине қазіргі кезде облыс аумағында он бір жазғы балалардың сауықтыру лагерлері есепке алынып отыр бұлар шағын кәсіпкерлік субъектісіне жатуына байланысты және жараланған шағын кәсіпкерлік мораторийге байланысты бұларға жоспарлы тексеру жүргізуге мүмкіндік болмады дегенмен де осы өрт қауіпсіз осы лагерьлердің өрт қауіпсіздік талаптарын сәйкес келтіру үшін мысалы білім беру басқармасының осы бастамасы негізінде жоспардан тыс осы лагерьлерге тексеру жұмыстары жүргізілді тексеру жұмыстары нәтижесінде анықталған кемшіліктер бойынша оларға осы лагерьлердегі өрт қауіпт талаптарынң бұзушылығын жою бойынша ұсыныстар берілді қазіргі кезде барлық мысалы тексеру барысында төрт лагерьде бұзушықтар анықталған қазіргі кезде ұху. бұл бұзушықтар мысалы жергілікті атқарушы органдардың ақпараттандыру прокуратура органдарының ақпараттандыру нәтижесінде қазіргі кезде яғни тиісті ықпал ету шараларын қолдану нәтижесінде қазіргі кезде барлық лагерьлерде өрт қауіпсіз талаптарына сәйкес келтірілді яғни ұху толығырақ тұтылатын болсақ мл далалық қаптарда орналасқан лагерьлердің айналасының барлығында менрланған ені төрт метр болатын менрланған жолақтар жыртылды яғни де дала өрт орын алған ол лагердің аумағын өтіп кетпес үшін бұл шара кеңес назар аударылып қазіргі кезде жырту жұмыстарына түгел толық аяқталды сонымен қаар лагерьлерде өрт дабыл қондыр өрт уақытылы анықтау және, сигнализациясы автомат дабыл қондырғысы орнатылды және алғашқы өрт сөндіру құралдарымен жабдықталды және де бағана эвакуациялық шығу есіктердің барлығы тиісті қалыпты жағдайға келтірілді қазіргі кезде барлық лагерьлер осы балаларды қабылдауға толық дайындыққа келтірілді енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз төрт бірдей сауықтыру лагерінде жаңағы заң бұзушылықтар былайша айтқанда яғни сіздердің тараптарыңыздан оларға ескерту жасала ма әлде бірден айыппұл салына ма бұл тексеру өтініш бойынша тексеруіне байланысты бұл қазіргі кезде бұларға айыппұл салынған жоқ тек қана ескерту хаттамалары берілді м солармен сол бойынша жұмыстар және жергілікті атқарушы органдарда осы кемшіліктерді жою үшін тиісті қаражат көзін қарастырып бөлу бойынша ұсыныстар берілді нәтижесінде бұл кемшіліктер қазіргі кезде толық жойылды ал егер сол кемшіліктерді түземесе онда айыппұл салу мүмкін иә онда әрине тексеру жоспардан тексеру ашып оларға айыппұл салу қарастырылған мхм түсінікті енді табиғи өрттерді жедел жою бойынша қандай жаттығулар өткізіледі мысалы ағымдағы жылы мысал облыс аумағында мысалы табиғи өрттерге жол бермеу мақсатында облыс әкімдігінің төртінші сәуірдегі жетпіс бірінші қаулысы қабылданды бұл қаулыда осы табиғи өрттерге жол бермеу бойынша республикалық маңызы бар облыстық маңызы бар және теміржол бойларында осы өртке қарсы жолақты жырту ені төрт метрден бұл қазіргі кезде осы жолақтар бойынша жиырма бесінші мамырға дейін жолақтар толық жүргізлу тиіс осыған байланысты біздің жүрілген жолақтардың сапасына зерделеу мақсатында бізге комиссия құрылып тиісті жолдардың бәрін аралап және жыртылмаған жолақтар бойынша осы жергілікті атқарушы органдарға ұсыныс ақпараттар хат жолданды қазіргі кезде анықталған кемшіліктер жойылып отыр Әнеді жолықтар қазір осы егін алқаптарының бойын, жол, бойында темір жол автокөлік жолдарының бойында толық жыртылды сонымен бірге қа, қаз орман қорғау мек, мекемесімен осы орман қорының үш миллион гектар жерін әуеден күзету күнделікті жұмысы жүргізуде бұл күзетудің тиіс нәтиже беруде қазіргі кезде егерде орман өртін анықтаған жағдайда ода мысалы тікұшақта төрт бес адам десант орнатылады бірге ұшады ол анықталған жағдайда олар сол өрт орнына қонып сол кезде дереу өшіріп оны ары қарай таралуына жол бермеу шараларын қолдануда күніне күніне екі мезгілмен олар сол мекемені әуеден ар ұшу арқылы күзету жұмыстарын жүргізуде сонымен бірге осы бірлескен рейдтік шаралар да Бағана да айтып кеттім орман қорын дайындыққа келтіру мақсатында өрт тактикалық жаттығулар 15 он орман қорында жүргізілді және де қазіргі орман қорын қорғау өрттен қорғау үшін облыс бюджеттен 86 миллион теңге қаржы бөлінді сонымен бірге 5 миллион қаржы осы орман өртін жедел анықтау үшін ғарыш мониторингі бөлінді күнделікті ғарыш мониторинг нәтижесі бойынша да егер орман өрті анықталған жағдайда оларға жедел күштер құралдарды жұмылдыру үшін бұл да қазіргі кезде тиім нәтиже беруде түсінікті енді тілсіз жаудың алдын алу мақсатында деп айтайық тұрғындарға бір қандай да бір кеңес беретін болсаңыз әие өрттің басып себебі ада сөзімді айтып кеттім ол өрт қауіпсіздігі талаптарын қарапайым өрт талаптарын сақтамау салдарынан бұл осыған байланысты тұрғындардан сұрарымыз осы қауіпсіздік шараларына аса назар аударып сонымен бірге балаларды қараусыз қалдырмауды сұраймыз мақсат әшірбайұлы сізге бүгінгі толымды ақпарыңыз үшін алғыс айтамыз құрметті көрермендер біздің байланыс нөміріміз отыз төрт алпыс алты қырық тоғыз көкейде жүрген сауалдарыңыз болса хабарлассаңыздар болады ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз амандықта жүздескенше